Азық-түлік бағаларының тұрақтылығы қарапайым халық үшін маңызды. Айлығы шайлығынан аспайтын жұрт жеңілдіктермен жәрменкені асыға күтуге мәжбүр. Жолда скутермен жүретіндер көбейді, енді оларға талап та күшейеді. Армысыз эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Салтанат Оңғар. Ақтөбеде Шоқан Уәлиханов көшесіндегі көпқабатты тұрғын үйден өрт шықты. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Оқиға орнынан өрт сөндірушілері жетіп, төтенше жағдайдың алдын алған. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті баспасөз қызметінің мәліметінше, тұрғындарды эвакуациялаудың қажеті болмаған. Өрттің себебі белгілі. Егде жастағы қария газға тамақ қойып, кейін үйден шығып кеткен. Құрылғыны сөндіруді ұмытып кетсе керек. Үй иесінің төрт мысығы ыстан уланған. Ақтөбеліктер табысымыздың жартысынан көбін азық-түлікке жұмсаймыз деп налыйды тапқан. Таянғанына тек тамақ алатындар да жеткілікті. Азық-түлік өте қымбат деп алаңдаулы жұрт. Күнделікті тұтынатын картоптың келесі қазір 450 теңге. Ет алудан қалдық дейтіндер де жоқ емес. Келесі репортажымызда толығырақ. Бағаға тосқауыл жоқ, азық-түлік құны жыл басынан бері космостық жылдамдықпен өсуде дейді тұрғындар. Көкөністің бағасы өсті. Мұны статистика саласының мамандары да растайды. Мәселен, жуаның келісі ірі сауда желілерінде 170 теңгеден басталады. Картоптың келісі аспандап тұр, 450 теңгеден саудаланып жатыр. Кей дүкендерде 270-тен тұр. Әсіресе әлеуметтік жағдайы төмен көп балалы отбасылар мен жалғыз басты аналарға қиын. Өсіп жатыр ғой, көңілім шығады деп айта алмаймын. Мысалға айлық аласыз ба, айлықтан айлыққа жете ма азық-түлікке? Немесе қарыздан асып ба, әлде жеткізуге тырысасыз? Жеткізуге тырысамын мен, қайтем енді. Ол енді өзім табысымды қалай болғанда да жеткіземін ғой. Балдарыма жеткізем, былай-былай әйтеуір жетеді, но азық-түлік қымбаттап жатыр күннен күнге. Оған көзім жетіп жатыр уже. Бір айда мынандай бағамен алсақ, келесі айда басқа бағамен тұрады. Сондықтан қымбаттап жатқан өте қиын. Это классно, это здорово. Азық-түлікке баға көңілімнен шықпайды әрине. Күн санап өсіп жатыр ғой, айлық олай өспейді. Мен білмеймін баға қарына. Әйелім де тұр. Бірақ қымбат деп өзі жеп отырсыз ғой. Қымбат дейді. Мысалы картошка қазір 400 теңге дейді. 420 теңге. Свежий картошка. Мен оны қалай келешек қандай өзі болады білмеймін. Мысалға тапқан ақшаңызды үйдегі жарыңызға апарып бересіз ғой, тамақ ал. Иә, сол пенсиям жетпейді. Пенсия болғанда жаңағы әй, бұл пенсиямыз аз енді, мен 120 мың пенсиям, әйелім де сондай алады. Облыстық статистика департаменті мамандары бағаны апта сайын бақылайды. Мониторинг қорытындысы жариялап отырады. Өсім бар, баға апта сайын өзгеріп отырады. 2024 жылғы 21 мамырда бір аптадағы бағаны айтарлықтай өсуі байқалды. Картопке 9,9%, пиязға 1,8%, тауық етіне 0,5%, құмшекерге 0,3%, күрішке 0,12% құрады. Ал бағаның төмендеуі 40-қабатқа 17,4%, күнбағыс майына 3,7%, жұмыртқаға бірінші санатты 2,7%, бірінші сұртты бидай ұнына 1,8%, сәбізге 1,6%, айранға 2,5%, 0,3%-ға төмендеді. Бағаның өсу себебі маусымдық фактор саналады. Бұл сақтау шығындарының өсуіне және қорлардың азаюына да байланысты болса керек. Қарапайым халықтың қанша ақша тапса да көпшілік бөлігі тамаққа жұмсалатыны рас. Базардағы азық-түлікке бағаның әлі де реттелмей отырғаны халықтың тұрмыс сапасына да кері әсерін тигізбей қоймайды. Қарлығаш Шаумитова, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Жүргізуші куәлігі жоқ мопедистер мен скутеристер адам қағып, халықты ығыретті. Өңірде көліктің бұл түріне әуес жасөспірімдер қатары өсіп келеді. Оларға көлік кептелісі қорқынышты емес, көліктің арасынан сығаласып өтіп кетеді. Осылай жол апатына жиі ұшырайды дейді тәртіп сақшылары. Енді елімізде жүргізуші куәлігі жоқ адамдарға мопед пен скутер айдауға тыйым салынды. Айда Қадыржанқызы тарқатады. Статистикаға сүйенсек, жыл басынан бері мопедтердің қатысуымен 6 жол көлік оқиғасы болды. Салдарынан оқиға орнында 6 бала әртүрлі дене жарақатын алған. Олардың біреуі кәмелетке толмаған. Мопедпен жүру қауіпті болса да, жастар осы көлік құралын басқарып, кептелісте жүйткіп өтуге құмар. Осыған орай облыстық полиция департаменті ертеңнен бастап рейдтік шараларды бастайды. Жас ерекшелігіне қарасақ, 16 жасқа
толған адамдарға ғана жүргізуге басқаруға болады. Яғни 16 жасқа толмаған, жас кәмелетке толмаған бала оны жүргізуге құқығы ешқандай жоқ. Былай қарап отырсаңыздар, көп деген тыйым салулар бар. Оның бәрін ешкім ескеріп жатырған жоқ. Сондықтан ертеңнен бастап біздер жандай мото көлік дейміз ғой, мототранспорт жедел іс-шарасын жүргізгіміз келіп тұр. Ал скутерге келсек, жыл басынан бері жол көлік оқиғасы тіркелмеген, дегенмен арқаны кеңге салуға болмайды, дейді тәртіп сақшылары. Электросамокаттарға жаяу жүргінші жолдарымен және велосипед жолағымен жүруге болады. Былтыр 23 жылдың 30 тамызында жол жүру ережелеріне өзгеріс енгізілді. Яғни бұл электросамокаттардың тоқтау өтсек қазір қай жермен жүруге болады? Бұл мопедтерге қарағанда велосипед жолағымен жүруге болады. Және де егер велосипед жолағы болмаған жағдайда, онда тротуармен жүруге болады, бірақ та 6 километрден аспау керек сағатына. Сондай өлшеммен жүруге болады тек қана. Мопедтерге айырмашылығы. Айта кетейік, жыл басынан бері 300-ден астам мопед жүргізушілері жол ережесін бұзғаны үшін жауапкершілікке тартылды. Сондықтан мопед жүргізушілеріне мынадай тыйымдар бар. Мопед жүргізушісіне бір қолмен рульді басқаруға болмайды, түймеленген дулығасыз мопедті жүргізуге де рұқсат жоқ. Бір мопедтен екінші мопедті сүйреуге тыйым салынады, басқа көлік құралдарының жүргізушілеріне кедергі жасамауы тиіс. Айдекті Жанқызыла Тұрғышов, Тәулік. Ақтөбеде шегіртке қаптай ма, мамандар зиянкестермен күреске кірісті. Жаз басталмай жатып, өңіріміздің бірнеше ауданында дер нәсілдер анықталған. Осыған орай алқаптарды өңдеу жүргізілді. Облыста италиялық шегіртке дер нәсілдері көптеп тіркеліп жатыр. Алға шегірткелер ырғыз, мұғалжар, байғанин, шалқар, темір, қобда аудандарында анықталды. Кейін ойыл ауданынан да табылған. Әсіресе шығанақ, берсиеп, көптоғай ауылдарында зиянкестер қаптай бастады, деді мамандар. 2024 облыс бойынша 22 шегірткеге қарсы болжам көлемдер барлығы 784398 гектар. Оның ішінде италиялық шегіртке 777198 гектар. Азиялық шегіртке 7200 гектар. Республика фитосанитар диагностик және болжам әдістік орталығы Ақтөбе филиалын, облыстық филиалын дабылда хабарламасына сәйкес 24 жылдың 3-10 мамыр күндері аралығында Ақтөбе облысы бойынша ырғыз, мұғалжар, ойыл, байғанин, шалқар, темір, қабда аудандарында Италия шегірткелерінің дер нәсілінің алғашқы шығуы тіркелді. Шегірткеге қарсы химиялық өңдеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оған 105 арнайы техника жұмылдырылған. Оның ішінде жерүсті желдеткіш бүріккіштер, аэрозолдық генераторлар мен жеңіл авиациялар бар. Мемлекеттік сатып алу қорытындысы бойынша химиялық өңдеу жұмыстарын қажетті техникалар жалпы саны 105, оның ішінде жерүсті желдеткіш бүріккіштер 64 дана, аэрозолдық генератор 24 дана, жеңіл авиация 12 дана. Аса жеңіл авиация 5 дана құрап отыр. Егін шегіртке қарсы химиялық өңдеу жұмыстарына облысқа қажетті препараттар мемлекеттік сатып алу жұмыстарына республика бюджеті есебінен комитет арқылы жүргізіліп, бүгінгі күні толық алынып, және облыстар аудандарына жеткізілді. Шегірткеге қарсы химиялық өңдеу жұмыстары ойыл, шалқар, ырғыз, темір, алға аудандарында жүргізіліп жатыр. Жалпы көлемі 10798 мың гектар жер өңделді. Айдекіде Жанқызы, Тәулік. Орман біздің байлығымыз. Табиғатты қорғау, табиғи ресурстарды сақтау адамзаттың қастерлі парызы. Бүгін табиғат жанашырлары атадан мал қалғанша тал қалсын деген тәмсілге сүйеніп табиғи қорларды тазартты. Бұл таза орман акциясының бастауы ғана. Жастар жүйелі түрде аумақтағы орман алқаптарын тазалап, тұрмақ тілшіміз түйіндейді. Таза орман акциясы барысында жасыл ел сарбаздары қураған ағаштарды кесіп, айналаны қоқыстан тазартты. Акция барысында өрттен қорғау жолақтары да орнатылды. Орман шаруашылықтарының аумағын абаттандыру мен көгалдандыру жұмыстары жүргізілді. 2 сағаттың ішінде табиғат жанашырлары 3 жүк көлігімен қоқыс шығарған. Жасыл ел жасаққа қатысып жатыр. 50 бала келді бүгін. Сосын мекеменің қызметкерлері бар 50 шақты. 100 шақты адам қатысып жатыр. Техникалар келіп жатыр. КамАЗ-бен, погрузчикпен, трактормен. 4 КамАЗ келді, 1 погрузчик келді. Тұрғындардың айтуынша, қаламызға таза қаласында акциялар керек ақ. Шаһарымызды көгалдандырып, үнемі қоқыстан тазартып тұрса, экологиялық ахуал да жақсарады, дейді табиғат жанашырлары. Дұрыс, конечно. Ол тазалыққа не жетсіз, даже үйдің жан-жағында дворда шығамыз ғой тазалыққа.
Мен дұрыс деп ойлаймын, жұмыста да субботник болады. Тұрватқан жерімде де субботник болады. Ол дұрыс деп ойлаймын. А сіз өз тарапыңыздан мекемеде қатысып тұрасыз ба жұмысыңызға? Немесе өзіңіз былай көршілер болып кейін? Иә, ертең 25-нде объявление жасап қойыпты біздің есікке. 25-і күні субботник деп қатысам, жылда қатысам, жұмыста да қатысам, өзім темір жолда жұмыс жасаймын, қатысып тұрамын. Қазармайды қалып, мен жасаға шешім. Шаң, болғасын, бәрі, ұшы басы, астуанға. Оны қалай тазар, мала тазар соғырға өзі. Тазармайды, қала тазар. Тазармайды деп өлемін. Мысалға, былтырғы жылмен салыстырғанда қала? Былтырғы жылмен... Жұмыс айтып жатыр, тазарып жатыр деп? Ой, жоқ, қайта былтыр жақсы сияқты. Мен белдігі мау деген осы бар. Сашын ма. А жалпы, тазарыққа көп көңіл бөлу керек деп ойлайсыз, иә? Это классно, это здорово. Мұндай акциялар керемет деп ойлаймын, өте қолдаймын. Қаланың таза болғаны өзімізге жақсы. Бірақ кейбір адамдар оны түсінбей, өздері ластап жатады. Қоқыс лақтырады, бұл әрине өкінішті. Бұл әрине өкінішті. Қоршаған ортаны қоқыстан тазастау әр адамның міндеті. Алайда бұл міндетті көбі ұмыт қалдырады. Қоқысты тастаудың өз тәртібі бар. Қолындағы қағазды жерге тастай салатындарды да байқап жатамыз. Тазалық ауладан басталады, алайда өз үйіңізбен шектеліп қалмаңыз, дейді акцияға қатысушылар. Тазалық ол туған қалаңа деген жанашырлық, айналаны күтіп ұстау мен ағаш отырғызу. Қарлығаш Шаумитова, Тәулік. Шаһардың бірнеше ауданында су құбырлары жөнделіп жатыр. Аталған аймақтар қатарына ағайынды Карастылевтар, Ташкент пен Қожабай Жазықов көшелері бар. Ақтөбе су энерджи груп акционерлік қоғамы мамандарының айтуынша бұл жоспарлы жұмыс. Айда Кадыржанқызы толықтырады. Ақтөбе су энерджи груп акционерлік қоғамының мамандары сумен қамту бойынша 13 жобаны қолға алған. Оның ішінде 9 жоба мердігер мекеменің көмегімен жүзеге асса, қалған 4-і акционерлік қоғамның икелеге түгімен жүзеге асады. Олардың қатарында ағайынды Красилевтар, Ташкент, Қожабай Жазықова көшелері, Сазды мен Әуе қалашығы аудандары бар. Коммуналдық мекеме бүгін жоспарлы жөндеуді Әуе қалашығы ауданынан бастады. Қазіргі таңда акционерлік қоғамы Ақтөбе су энерджи груп су мен қамтамасыз ету және кәріз суды және жылу жабдықтау жөндеу жұмыстары жүргізілді. Қазіргі таңда жоспарымыз бойынша су мен қамтамасыз ету 18.6 километр, 13 проект жоспарланған. Қазіргі таңда біз Әуе қалашық микрорайонда орын тұрмыз. Осы жерде Тоғылат мердігер мекеме жұмыс жасаватыр. Жалпы ұзындығы 2.5 километр. Кәріз жүйесі бойынша да жұмыстар атқарылмақ. Жоспар бойынша Станционная Деповская көшелеріндегі 2 нысан жөнделеді. Барлық жұмыстар шілденің 1-ге дейін аяқталуы тиіс. Айгерім Қатыржанқызы, Ұлат Рогушов, Тәулік. Несие алу үшін ерлі-зайыптының өзара келісімі керек. Сенаттың қаржы және бюджет комитетінің мәліметінше банк беретін қарыздар мен микрокредиттер беру кезінде талаптарды қатаңдату арқылы азаматтардың шамадан тыс кредит алуын төмендету ескерілген. Ол үшін заңда кредиттер бойынша 90 күннен астам мерзімі өткен берешегі болған азаматтарға кредит беруге тыйым салу қарастырылған. Сондай-ақ жұбайының келісімінсіз кредит беруге тыйым салу шарасы енгізіледі. Ел жаңалықтары алда. Қасым Жомарт Тоқаев Сингапур президентінің Истана сарайына барды. Қасым Жомарт Тоқаевты президент Тарман Шанмугаратнам қарсы алды, деп хабарлайды Ақорданың баспасөз қызметі. Қазақстан мен Сингапурдың әнұрандары шырқалып, құрмет қарауылының бастығы мемлекеттер басшыларына рапорт берді. Содан соң Қазақстан президенті құрметті қонақтар кітабына қолтаңба қалдырды. Екі ел басшылары бір-біріне ресми делегация мүшелерін таныстырды. Салтанатты рәсімнен кейін Қасым Жомарт Тоқаев пен Тарман Шанмугаратнам келіссөз өтетін залға барды, делінген Ақорда таратқан хабарламада. Атырау облысында тағы бір ауыл тұрғындарын эвакуациялау басталды. Махамбет ауданындағы Жалған Сай ауылында дабыл белгісі іске қосылған, деп хабарлайды Атырау пресс. Түн ортасында Жалған Сай ауылында салынған бөгет бұзылған. Дәл қазір ауылдық дәрігерлер пункті су басу қаупі төніп тұр. Жағдайды тұрақтандыру үшін қосымша күштер мен ресурстар сұралады. Ауыл тұрғындарын ауылдағы мектеп пен аудан орталығындағы мектептер мен балабақшаларға эвакуациялау басталды. Тұрғын үйлерге қауіп төніп тұрған жоқ, деп хабарлады облыстық жедел штаб.
Елімізде енді тастанды сәбейдің келіп түскен қабарламаған медициналық ұйымдар жауапқа тартылады. Жетім немесе атана қамқорлығынсыз қалған баланы қабылдағандарын балалар үйі немесе медициналық ұйымдар құзырлы органдарға хабарлауға міндетті, деп хабарлайды Спутник Қазақстан. Әйтпесе айыппұл салынып қамауға алыну мүмкін. Мәжіліс депутаттары адам саудасына қарсы іс-қимыл туралы жаңа заңды екінші оқылымда мақұлдады. Одан бөлек құлдық пен жезөкшелік құрбандарына өтемақы төленбек, притон ұстау мен жеңгетайлық ауыр қылмыс қатарына жатқызылады. Себебі заңға адам саудасымен байланысты қылмыстар ұғымы енгізіліп, кісіні қанау түсінігі кеңейтіледі. Ішкі істер министрлігінің дерегінше өткен жылы адам саудасына қатысты 93 қылмыстық іс тіркелген, оның 67-сі жеңгетайлық, яғни сексуалды сипаттағы ақылы қызметтерді ұсынатын притондар ұстау, әрі жеңгетайлық қызметті интернет желісі арқылы жасау деген енде саралау үлгісі пайда болады. Сәйкесінше ол үшінде қылмыстық жауапкершілік қарастырылмақ. Адам папилломасы вирусына қарсы вакцина сатып алуға 9,7 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Облыстардың республикалық маңызы бар қалалардың және Астананың бюджеттеріне 351 мыңнан астам дозасы мөлшерінде вакцина сатып алу үшін ағымдағы нысаналы трансферттер түрінде 9,7 миллиард теңгеден астам қаражат аударылады, делінген үкіметтің ресми сайтында. Адам папилломасы вирусынан туындаған жатыр мойны обыры әлемдегі ең көп таралған қатерлі ісіктердің бірі. Жыл сайын одан 300 мыңға жуық әйел көз жұмады. Елімізде бұл дерт таралуы бойынша екінші орында тұр. Жыл сайын 1900-ге жуық жаңа жағдай тіркеледі. 600-ден астам әйел осы патологиядан көз жұмуда. Дәл қазір арнамызда шағын жарнамалық үзіліс. Үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Ақтөбеде робототехника бойынша облыстық чемпионат өтті. Тапқырлар додасында 50-ден астам дарынды жеткіншек бақ сынады. Үшінші мамыр дүниежүзілік күрес спорты күні. Бұл дата 2013 жылдан бері аталып келеді. Күрес ақтөбелік балғындардың сүйікті спорт түрі. Вакцинация денсаулық сақтаудың ең үлкен жетістігі. Бүгінгі таңда ол жұқпалы аурулардан қорғанудың ең тиімді, қолжетімді, қауіпсіз және үнемді әдісі ретінде танылды. Халықтың эпидемиялық сауаттылығы және жұқпалы аурулардың алдын алу үшін профилактикалық егулердің ұлттық күнтізбесі құрылды. Балаларға барлық профилактикалық егулер тіркелген жер бойынша тегін жасалады. Вакцинация жүргізу алдында дәрігер тексеру жүргізеді, анамнез жинайды, термометрия жүргізеді және ата-аналарды вакцинациядан кейінгі ықтимал жағымсыз сипаттамасымен таныстырады. Содан кейін атана ақпараттық келісімді рәсімдейді, содан иммундау егу кабинетінде медбике жүргізеді. Вакцинациядан кейін 30 минут ішінде ықтимал аллергиялық реакциялардың алдын алу үшін емханада болу керек. Вакцинация туралы барлық сенімді ақпаратты егу.кз сайттан немесе учаскерік педиатрдан білуге болады. Сіз жай ғана жарнама бергіңіз келеме? Күрделі прайссыз, артық сандар мен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Не бары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйы мен Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220-250, 222-300. Бұл жай ғана QR код емес. Бұл біздің қаламыздың радиосы. Сканерледе rikatv.kz сайтында онлайн тыңда. Бір рет басып толқын қалес. Дәл қазір қосыл. Газетті телефоныңыздан оқыңыз. Күн сайын және тегін. Еврика әр қашан сізбен бірге. Телеграм және Инстаграмда жазылыңыз.
Адамзат баласының қол жеткізген ұлы игіліктерінің бірі білім қазынасы, ал кітап адам баласының сан ғасырлық ақыл ойының жемісі, тарихы мен тағылымының алтын сандығы. Бүгін Ақтөбеде ашық аспан астындағы кітап көрмесі өтті. Шара шаһарымыздың 155 жылдық мерейтойына орайластырылып отыр. Бұл шара осыған дейін де мектептерде, кітапханаларда қалалық ұйымдастырылды. Біздің қаламызда 14 кітапхана бар. Соның жетеуі қаланың ішінде орнасқан, жетеуі қаланың сыртында орнасқан. Осы 14 кітапхананың басындағы барлық кітап көрмелері жасақталып жатыр. Осы қазір триатлон парктің өзінде 4 жерде кітап алаңы ұйымдастырылды. Абайды оқы таңырқа, он наш поэт, он наша слава деген, Абай Құнанбаев пен Пушкинге арналған поэзия тұтас өнер деген Астана паркінің тұсында ұйымдастырылды. Болашақ жарқын елдің ұрпағымыз тақырыптық кітап көрмелері мынау оң жағымыздағы қанатта ұйымдастырылып жатыр. Триатлон саябағында кітап көрмесі ғана емес, шығармашылық көріністер көрсетілді. Пушкин, Абай шығармаларындағы кейіпкерлер ақындардың өлеңдерін оқыды. Әдебиет әлемінде деп аталатын мәдени шара қаланың 155 жылдық мерейтойына арналған. Ақтөбеде робототехника бойынша облыстық чемпионат өтті. Тапқырлар додасында 50-ден астам дарынды жеткіншек бақ сынады. Олар роботтарды құрастырып қана қоймай, оның қимыл қозғалысын басқаратын бағдарлама әзірлеуге ден қойған. Чемпионат қорытындысы бойынша үздік командалар Таразда өтетін республикалық кезеңге жолдама алады. Бүгін қалалық техникалық шығармашылық орталығының базасында робототехника бойынша облыстық мини-сумо чемпионаты өткізіліп жатыр. Бұл чемпионат бізде жыл сайын өткізіледі, бұл дәстүрлі чемпионат болып келеді. Бүгінгі таңда тіркелген мини-сумо категориясы бойынша 6 команда тіркелді, және гонка по линии категориясы бойынша 9 команда тіркеліп отыр. Енді жыл сайын балалардың саны, робототехникамен қызығушылығы артып келе жатқан балалардың саны, қызығушылығы бар балалардың саны артып келе жатыр. Чемпионатқа қатысушылардың жасы әртүрлі. 12-ден асқан балғындар мен 21 жастағы бозбалалар да бар. Биыл Мәртөк ауданының өнер тапқыштары белсенді. Қатысушылардың дені осы ауданнан келген. Айта кетейік, бұл сайыстың облыстық кезеңі. Жеңімпаз республикалық чемпионатқа жолдама алып, Ақтөбенің намысын қорғайды. Күрес ұлттық мәдениетіміздің маңызды бір саласы, балуандардың күш сынасуы, ат жарысы. Ақындар айтысы сияқты қазақ халқы өнерінің ажырамас бір бөлігі. 23 мамыр дүниежүзілік күрес спорты күні. Бұл дата 2013 жылдан бері аталып өтеді. Халқымызға бұл өнер таңсық емес. Қажымұқан мен балуан Шолақ қазақты әлемге танытты. Ақтөбеде күрес спорты жақсы дамыған. Текесет Батыр атындағы мамандандырылған спорт мектебінде 70 бала күреспен айналысады. Барлығы да чемпион. Әріптесім Қарлығаш Шаумытова әңгімелейді. Күрес жас спортшының ептілігін, жылдамдығын, шыдамдылығын және беріктігін, күшін, тапқырлығын сынайды. Қазақша күрес, дзюдо, еркін күрес, грек-рим күрес түрлері біздің елімізде кең тараған. Қаламыздағы Есет Батыр атындағы спорт мектебінде 70-ти бала күрес секциясына барады. Спорт мектебінің оқушылары мен студенттері әлемдік және республикалық сайыстарда сынға түсіп, Ақтөбенің намысын қорғап жүр. Одан кейін чемпионатқа бізде жылма Қазақстан чемпионаты болады, 15 жасқа дейін балдар. Олар 2020 жылдан бастап біз Қазақстан чемпионатында балдар жақсы нәтиже көрсетіп отыр. Мысалы, командалық есепте алсақ, екінші орын алдық 2020-да. 2021-де тоже екінші орын алдық командный. 22-де командный үш алдық. 23-те чемпион болдық. Міне биылда озықса Қазақстан чемпионатта көпші команда есепте бірінші орын алдық. Жылына бір рет болатын 15 жасқа дейінгі Қазақстан жасөспірімдер чемпионатында мектептің оқушылары жыл сайын жүлделі орындар алады, дейді жаттықтырушы. Мәселен, 2020 жылы командалық жарыста жүлделі екінші орын, 2022 жылы үшінші орын және 2023-2024 жылдары жалпы командалық есепте чемпион болған. Биылда жетістіктер жетерлік, жасөспірімдер арасында үш оқушы еліміздің әр түкпірінен келген балалардың арасынан озып шығып, екінші үшінші орындарды өзара бөлісіп, Таиландта болатын Азия балалары жарысына жолдама алған. Қарлығаш Шаумитова, Тәулік.
Сіз бұлай әлі демалған емессіз. Зимнисад мейрамханасы, армандар орындалатын нағыз жұмақ бақшасы, мөлдір бұлақ, экзотикалық өсімдіктермен, жанды өнмен өрілген сарқырама ортасында керемет ас үй дәмін татыңыз. Қазақстандағы жалғыз таңғаларлық қысқы бақта банкет, той, ұжымдық кеш, іскерлік кездесулер мен мерекелік кештер өткізіңіз. Зимнисад мейрамханасы, кіру есігі ретропарк жағында. Бұл жай ғана QR код емес. Бұл біздің қаламыздың радиосы. Сканерледе rikatv.kz сайтында онлайн тыңда. Бір рет басып толқын қалес. Дәл қазір қосыл. Жарнамаңыздың мүмкіндіктерін кеңейтіңіз. QR коды бар жарнама. rikatv арнасы мен Эврика газетіндегі баннерлерді қарау үшін сіздің сайтыңызға немесе Instagram парақшасына бір рет шерту арқылы ауысу мүмкіндігінің жаңа қызметі. Қараңыз, сканерленіңіз, кіріңіз. Небәрі смартфоныңызды бағыттаңыз. Рика медиа тобының жарнамалық қызметі. Шоқан Уәлиханов көшесі 35, Локомотив кино театры. Телефондары 220 250 222. Қаладағы өзекті мәселелер, саясат, білім, ғылым, спорт пен коммуналдық шаруашылық салаларына қатысты маңызды мәселелерді талқылау. Сарапшылар білікті де тәжірибелі мамандармен сұхбат. Сөзіңіз аузыңызда бағдарламасын күн сайын 14:10 және 20:40 көріңіздер.